орта мектеп лицейінің 7 А оқушысы Тілеген Қасиеттің Абай Құнанбаевтың «Құлатқан кірі бойдалар» өлеңі. Құлатқан кірі бойдалар, жақсы ән, тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсе, мені сүй. Дүние ойдан шығады, көңілім өзімді өзім ұмытып, көңілім әнді ұғады, жүрегім бойды жылытылып. Саған шөлде су тапса, бас қоймай ма бастағы, бір түртсе я қасқа, бой тоқтама жасқауға, бір күйгізіп, сүйгізіп, ескі өмірді түргізер, өмір тоны кигізіп, жоқты бір қуып жүргізер. Номер 27 орта мектеп лицейінің 7 А сынып оқушысы Жұмабек Жанел. Абай Құнанбаев, «Ғылым таппай мақтанба». Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуін өмірің алдында, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ. Бес дұшпанын білсеңіз, талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым, ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз, жамандылық көрсең нәфрәтлі, суытып көңіл тыйсаңыз, жақсылық көрсең ғибрәтлі, оны ойға жисаңыз, ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз. Номері 27 орта мектеп лицейінің 7 А сынып оқушысы Бекбергенова Мөлдір. Абай Құнанбаев, «Желсіз түнде жарық ай». Желсіз түнде жарық ай, сәулесі суда дірілдеп, ауыл жаны терең сай, тасыған өзен гүрілдеп, қалың ағаш жапырағы сыбырласып өзді өзі, көрінбей жердің топырағы, құлпырған жасыл жер жүзі. Сөз айта алмай бөгеліп, дүрсіл қағып жүрегі, тұрмап па еді сүйеніп, тамаққа кірген иегі.